Хабарымызды жалғастырамыз. Жерлес боксшылар ерледі. Жезқазған қаласында 1997-98 жылы туылған жасөспірімдер арасында бокстан республикалық турнир өтті. 70-ке тарта спортшы қатысқан сайыста біздің өңірдің намысын бокстан балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің 5 тәрбиеленушісі қорғады. Оның екеуі артылған сенімді ойдағыдай ақтап шықты. Жезқазған қаласында 1997-98 жылы туылған жасөспірімдер арасында бокстан ұйымдастырылған республикалық турнирде өңірдің намысын бокстан балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің 5 тәрбиеленушісі қорғады. Нәтижесінде оның екеуі жүлдеге ілікті. Бұл сында 69 келі салмақ дәрежесі бойынша жерлесіміз Азат Елубаевқа тең келер қарсылас табылмаған. Боксшы 3 кездесуден сәтті өтіп, ақтық сында қарағандылық қарсыласынан күш пен техника жағынан басым түскен. Талабы таудай жас осыған дейін ел және Азия чемпионаттарында жақсы нәтижеге қол жеткізіпті. Төрт жекпе-жек өткіздім, барлық қарағанды боксшылармен шықтым. Қарсыластарым өте мықты болды, мен бүкіл күшті салып өттім олар. Ал Данияр Гайнуллин 3 кездесу өткізіп, соңғысында жеңіліс тапқандықтан 2-ші орында місе тұтты. Сонда да оның бапкері шақыртым сенімімді ақтады деп отыр. Жезқазған қаласында боксын республикалық турнир осымен 23 рет ұйымдастырылды. Жарыста 70-ден астам жас бақ пен бап таластырды. Жалпы петропалдықтар осы сында физикалық, техникалық тұрғыдан өздерін жақсы көрсетті. Қазан айының соңында Талдықорған қаласында бокстан халықаралық турнир өтеді. Азат пен Данияр бақтарын сол сайыста да сынағысы келеді. Қазір олар дайындық үстінде. Республикалық турнирде жасөспірімдерден бөлек төрешілердің де жұмысы да жоғары бағаланған екен. Оннан жерлесіміз Азамат Жақиянов үздік төреші атағын иеленіп қайтты. Берік Қасен, Роман Куценко, муниципалдық телеарна.